Сәлеметсіздер ме? Мен Кенжебекова Нұрайлы номер 3 мектептің 3 Б сынып оқушысымын. Мен сіздерге керегі жоқ заттардан қалай оларды пайдаға жаратуды айтамын. Ол үшін бізге пергамент бумага, бутылканың крышкалары және үтік керек. Біз алдымен бутылканың крышкаларымен гүлді жасап аламыз. Оны пергаменттің үстіне қоямыз. Енді оның үстін пергаментпен жабамыз. Үтікті қосамыз. Үтік енді қызысын. Енді қызған үтікпен үстін қыздырамыз. Міне, ол дайын болды. Енді аламыз, ашамыз. Міне, біздің қалдықтан жасаған затымыз дайын болды. Енді аламыз, кружканың үстіне қоямыз. Осындай әдемі гүл шығады.